Сондықтан мынау біздің не де болса халықтың алдына қазір ертең ата жолында көбейіп ата жолын іздейтін, зерттейтін, білгісі келетін, сосын сонымен бірге мынау өздері сол анау жолдан ұстап алады да, жаңа айтып жатыр, кез келген мына аққуды, мынау мен ата жолы дейді да, о, мен көрдім бе ата жолын, жұрттың ақшасын тонап жатыр, ана барып едім осындай жағдайға түстім деген осы әңгімелер көбейді. Жаңа бір жігіт хабарласты мына батыс жақтан, сіз дейді, сіз ба, сіз емессіз ба дейді да маған, не болып қалды дедім ғой, сонша мен тергейтін дейді. Сіз дейді, мына дауысыңызды не қылыңыз, мен сіздердің тобыңызға, сіздердің топтарыңызды маған берсеңіздер, мен сонау жаңа соған қосылсам, сол сіздердің анау аққулармен, сұлқалармен әңгімелескім келеді деді. Сосын айтты, мен сені өзің таныстыра көрейін, кімсің деп. Сөйтсем айтты, қалай осы ауылдан бері кезінен бері жүріп жатқан еркекпін дейді осындай. Оның атын айтып тұрған жоқ, мен сол ана бір әйелдің атынан шығыпты және. Несін көрсем, жаңа парақшасын, әйелдің аты жазылған. Мен ауылдың кезінен бері келе жатырмын, бірақ сіздің дауысыңызды естігім келеді. Сосын мен айтты, мен айналайын, сендерге есеп беретін мен ондай не емеспін. Қажет етсеңдер, қажет етпесеңдер, өзіңді анау ютубтен оқы, мойнымызда тұр. Бұл неден, бұның ар жағында менің оның байқағаным, бұл осы мына перілік жүйе деген сөз бір жағынан еркектердің жүректерін сезін жоғалтып алған, мына қорқыныш. Еркектерді қазір қорқады мына неге шығуға. Себебі ана батаменен соңынан қалмай, кәдімгі кезінде көрді ғой, бірінші мен сондайға түскенмін. Бір жаңағы осының қызын, мына батам дұрыс емес, ана жерін алып таста, мына жеріңді алып таста, етегін жап, анау тұрған мынандай нелерді айтып, мына сонда айтам деп сол сөйтсем, мына қыздар неған ақылдар, осы тоқ бірген құртайық деген ғой, тоқ бірген құртайық деп соған түскен. Бір күні мына Талғат деген болды, сотталып кетті кейін осы 5 жылға әйелменен, екінші тоқалменен. Ауылдың қасында жүрген, осы құжаттарын жасап жүрген жігіт, бүкіл мына кезінде ата жол деген құжат жасап, халыққа бір не тарап жүрген сол Талғат деген бір жақсы жігіт еді да, сұңқар болып алғашқы асылған жігіт еді сол. Жұрттың бәрі осы тек мына аққу ашылады да, еркек атты ашу деген жоқ, сол анау өзсөз бір өз ашылды да, ал енді мына нелер бөлек шығарыңдар, мөр алғандар деген кезде сол ылғи аққулар атады да, соның ішінен Талғат отыратын да, ол да ерлік қой. Енді мына бата деген, еркек бата деген ол кезде ол таңсық нәрсе болды да, қалай еркекте сонда бата едім, өйткені бірінші ылғи аққулар шықты да сайрап. Содан соның ордасына мен анау осы арал деген бар, мына естіп жатқан шығармын, бөрі ашып жатыр деген. Сол арал дегеннің ордасында сен бірінші сонан бастадым, сосын отырып алып кәдімгі жұртты тергеймін де отырамын, қасындағылар айтамын, қазір деймін мен қатырайын ба деймін да, не істейсің деп үндеме деймін, өт бір әңгімені айтамын деп болған. Баяғыда нағашы деген балтабай деген нағашын көреді, ұстап осындай анау мынау деп соғамды аналар естісін деп әдейі соның бәрін айтып отырамын, қазір көресің батаға шығады деймін. Біраз деген қарасам, балтабай нағашым деп ана мырс мырс күледі, сосын бәрі жатқан, сосын келіп маған келіп шабуыл жасайды, сынақ дейді, анау да сынақ, мынау да сынақ. Мен де айтамын, маған керек жоқ, сынақ деп айтып мені бір ай уақыт ұстай алмайды, бір екі үш ай жүру керек қой деймін. Одан сайын бәрі күлетін, ақырында бір ай сынақ десе мен де ересің, өмірдің бәрі сынақ дедім. Не соншама өмірдің сынақ қой, адам өзі сол, біз сынақ үшін келгенбіз деп несіне сендер, мен ойлаймын ғой сендер ана ойдан шығарасың деп. Осындай жағдайлар болды. Сөйтіп жүріп бір күні екі жігіт келді да, біз ағын адамбыз деді. Менен сөйледі, ал біз бата тыңдайық деп еді деді да. Мен дұрыс дедім, бәріміз қазақпыз, ата жолы деген бұнда ешқандай мына ағана анау абыл деп бөлінбеу керек, біз бәріміз бір тұтас болуымыз керек. Ал енді бата алып беріңдер ана жақтан аралдың айтып бақыт айқай шығарып, мен ағыл айтқан деген бұл ағана деген жуатпа деген, мен өйтемін деп бүйтемін деп. Сосын енді ана бәтеміз жігіттер сол кезде мына әртістер де болсын, елдер де болсын көшеде ұстап апара беретін ді ортаға. Анау сол бір соны ізденіп жүрген жігіттер болды, олар айтты, мынау бұл сендердің орталарың дұрыс емес деп. Енді дұрыс қой, енді қазір жастар әлі де жетіспейді, шариғатты білмейді, бірақ әйтеуір біздің еліміздің бәрі тек ана бата келіп тұретін да. Бата деген керемет, бата болса болды, сол батамен жүру керек деп. Соны не керек, ана екі жігіт айтып кетемін деді да, біз кетейік деді. Сосын кетейік, олай болса мен де кетемін дедім. Айқай болып анандай айқайлап жатқан соң, онда мен де кетемін дедім. Содан не керек, сол ордада менен сонымен кетіп қалдым, сол еркектермен бірге барып жаңағы түктібай ата ордасына барып, ол жерге барып та қарап жүремін ба, тағы осындай басталып. Сөйтсем біреу келіп отырды, бірақ бұл шырақ басталған, шыраққан отырды бөлек. Сосын бұл қаяқтан келіп отыр деп, сөйтсем мына ауылдың бір тоқалы ма біреу екен, сол келді да, сосын ол сол батаға шықты,
Чоқтан мені кеп бастады. Сен Түркістанға бардым деп, ағарым дейсің бе деп. Қасымда ағарым деп жүрген жігіттердің бәрі неге қалды деп, бәрі мені бір керемет санап жүрген ғой. Сен ағарым дейсің бе, анау да мына деп. Ал ол болса мақұл деп соған бәрі кетіп қана әлі ет кетпей отырмын да. Талғат шақырып алдым да. Қатыны Гүлжан деген, сен де не істеп жүрсің дедім. Мына орда кімдікі дедім Талғат. Еркексің бе? Анау сырттан кеп неге бата береді деп. Оны Талғат ашуланды деген ал. Енді кеп сырттан кеп. Соған неге сол басталды мен соңыма түсу. Сосын оның бір мына имам болып жүрді ғой енді үлкен кісі бар білесіздер ме оны? Білеміз. Иә, сол білмей, сол мен екеуміздің жұлдызымыз қас болды да. Мен қайдан білеймін бір күні сол құрбандық салып соны таратып үшін мен қасымда Исабек деген жігіт бар. Соны таратып отырып мана қайта қайта қоймайды да келіп маған берші, мынаны берші, мынаны берші деп. Сол қайта қайта енді үлестің сосын айтпыз осы гай бала жоқсыз дедім да. Неге деп анау Исабек мені түртіп алып шаруам жоқ қой, сөйтсем ішімнен гай болған неге деп. Жоқ, сіздің ана сұрампаздық алақаныңызға ұқсайды екен дедім да тілім жаман болды. Сонан соң екеуміз қасы болып бір күн айтады мен неге шығып едім, қайны жатыр белгі беріп жатыр, сонда да ана қапшаға қойып ана амар жатыр ауыстыратын едім, сонда да барып сөйтсем жоқ екен деп сосын айтып не істеп жүрсің дедім. Сіз кімге ақылайды жүрсіз? Өзің әлі уақытың маған белгісін тыңдамайсың, сонда кімге ақылайсың имам болып дедім. Соған тоқып кірген сен жұрттың қарамай бет жүзіне бірден қойып қаласың деп. Соған не керек жүрген жерде кім жаман, әлем жаман, анаң дұрыс емес деймін, мынаның базасы деймін, базақ қыламын, ақырын тоқып кіргенде атау жолынан шығарып тастаймыз деп жиналыс ашады имам жаңа. Сосын мен барамын, мәшем тұрып барады да ана Исабек айтады барма дейді. Мен неге бармаймын деймін, бұл партия ма? Мен баруым керек деймін да ортасында. Менің ойым ана қалай да солармен деймін, мені машина ақырет олар күтіп келеді, шақырады мен пәлен уақытта келдім деп. Мен барамын деймін, машина бұзылып қалады, әйтеуір жібермейді да аруақтар. Соны енді болды, сөйтсем мен ана жындылығыма аруақтардың қорған салып жүргенім ғой босқа, жұрт ашындырмасын деп. Менікі қалай да олармен сөйлес. Осында осындай мінекей қарамағыстар бар, сөйтсем мен бұны неге айтып отырмын? Ана бір рет арасан атаның басына бардық, өзі 3 шақырым жерге жайып түсесің, сөйтесің де мына заттарыңды алып барып сол жерде бұрын ана пайғамбар намаз оқыған деп керемет жерде ана суға түскен су бүйтіп көтереді адамды, батпайды да сондай бір. Соған ауылдың кезінде міндетті түрде жылына бір рет баратындығымыз. Соған барып бәріміз жан жақта отырамыз, аналар отырып отырып мен айтамыз ғой енді қасымдағы Исабектен, аналар деп маған дайындық жасап жатыр едім батаға деп. Бұл қой сенімді айтпайтын жоқ, жоқ көреміз енді. Таңертең бәріміз жинап болды да ал кеп батаға ауыл тыңдапты. Соны батаға шығады да бірінші менен бастады да тағы тоқ бірген мәселесі қалады да. Мақұл дедім бәрі сол. Сонда не осындай небір еркектерді болды, соның бәрін осылай батамен салып құмшықты. Бұл не перілік же. Кейін мен сұрақ енді ақырында ең соңғы рет не болды, мына автобуспенен біз 10 шақырым шығатынбыз. Алдында маған көрсетті керуенді, кешеде айтып кеттім ғой, мына керуенді автобус кетіп баратын артында мен отырмын, шофер жоқ, айдалап кетіп барады да. Сонан бастап мен енді әшейін араласпайтын дедім да әйелдердің қойшы жұмыстарын деп. Сөйтсем әйелдер не қылады, анау осындай қамшыдан тазарып болмайды да бірден алады да кеп ата кетіп бара жатыр, атадан сені күтіп отыр деп сөйтеді екен. Сонан барып неге шығара береді екен, сонан мен айқай бастадым. Бірде бір адам маған қамшы ордан тазармай бұл неге бармайды, кім болса болсын деп, қандай адам болсын деп осы тәртіпіне қадағалайтын болдым. Сөйтіп жүрген кезде бір күні жаңа керуен, біз сосын аз адам шығатынбыз, 13-11 адам шығамыз, қамшыдан өтіп тап таза болып сөйтіп шығамыз. Сөйтіп автобус алып шықсам келіп тұрып тоқтатты, не ана кім Нұрсұл мен Сандуғаштан бата алып келіңсің жолымызды ма? Ей мынау еркек байым, мен отырмын ғой деймін, мен беремін батаны сендерге, кегесін бересің де қалғанды құрбандықтың ақшасын, бұл бара керек деп. Жоқ деп соған келді, бір жақтан бір Семейден келіп жатыр, Павлодардан келіп жатыр, ана біздің машинеске автобусқа тығып жатыр тағы 2 аптасынан. Сонан қарасам автобусқа келіп киініп жатырмын, не болып кетті мынау не? Біреуі тұр тұрына сәуірдай, оған айтсам айтады мен дейді құранды откорышки докорышки читаю деп. Сосын айтып қой қойыңдар деймін, мұнаның бәрі құранды білгіш шентен кәрімет, ал мен өз адамдарыма түсіңдер дедім да. Шопырға айтты мына алда осымен ақшасын кегесін есептесін, мен қалдым деп. Содан кейін ағыл айтты осындай жағдай түсіріп алып қалдым бәрін, ол бармай содан қаскелен кейін қайтты. Сосын қабыл айтып бекер істедімдер енді тоқ берген қайтып көйлігіңе қосылмайды деді. Иә шынымен ал осындай болса баталарың осылай болатын да мен енді осы мен ақ жазаласын дедім да қайтып мен керуенге қосылған жоқпын. Өзім шығамын бөлек ана құран құрбандықтың бәрін есептеймін, артық бір теңге қалдырмаймын, артылғанның бәрі болатын болса оны ана жазбаға неге салдырамын, сөйтіп қадағаламын. Сонан сөйтіп жүрдік, бірде бір теңге қалған жоқпыз, қайтып керуенге қосылған жоқпыз, өзімізше керуен шығатын болдық.
Ал не істейсіңдер дедім, сол осы ағылдың кезінде бастап осында ереді. Міне осыдан кейін кәрі жаман, тақ берген жаман деп. Осы енді Қызылордада солай қылмын, бірақ Қызылордадан Гүлханс бастады, бәрі кетті осы. Гүлшахар ғана бақты біздің қалымыз. Кейіннен барып мынау алдындарында кейінгі талайтын не сонда кәлеш жүреміз сабылдады деп. Ол болмаса кетіңдер дедім. Осы қаншама мына жолды зай дейді, осы жерде бір не бір аққулар бар, еркектер де болды, бәрі қашып кетті. Бұл жерде еркектер. Ана бір Нұржан деген болды, әйелін асылды алдында сонан көрсеткен маған қожан-қожа ордасын асты. Қарасам маған үш бұрышты бейді, үш бұрышты көрсетпейді. Соны шеше алмадым да, бұл неге үш бұрыш деп. Сонан әлі кезі келген соң ана бір Нұржан деген бір керемет жігіт бар, өзі бұған Алматыға келіп ізденіп келіп қамшын ұстап сөйтіп жүрді. Бірақ енді кейіннен әйел соңына түсіп алып ақ қойып, қайда барса да бірден телефонын тауып алады. Қайда жүрсің сен? Ордаға келіп қайт үйге деп. Ақыры сонымен міне сол ол жігіттен осындай осындай кет серік деген жігіт болды, керемет меңгерді. Арақты жұрттың темекісін қойды. Ол да апырып әйелімен ажырасып жүрек, әйелімен екеуінің арасын қостық, сол қатыны тағы өзінің сынақ болды, сонымен ол да кетті мінекей. Осындай небір керемет жігіттер болды, бірақ не оның осын анау жүректің перілік деген еркектің жүрегін сезін алып қояды да анау тамақпенен неменен қалайда соған мойны. Қазір мысалы Назарбаевтан бастап мына елде сес жоқ. Олар неден қорқады? Ана хайуандық бұнда иммунитет дейді. Адам бізде біз алты түрлі рухани байланысымыз бар. Жермен байланысымыз бар, жерлік сипатымыз бар. Осы мына жерлік сипатымыз мына маңдай көз. Осыны айтады мынау не желез деп атайды орысша. Осы маңдай көз баста міне адам біздің ана неде жатқанда екі айлық, екі ай болған кезде сол пайда болады екен. Онда не баланың басына маңдай көз. Сол маңдай көз арқылы бала ана әйелінің шешесінің бүкіл көңіл күйін несін бәрін сезіп жатады да, көріп жатады. Сонан кейін туғаннан кейін маңдай көзі жабылады да, ана мына көзбен көретін болады. Осы маңдай көзі әлім таба алмайды. Қазір сендердің осы жиналып осындай дедің өттің осы маңдай көзбен байланысты. А бірақ бұның маңдай көзі асу үшін айналып келгенде мына еркектің мына осы бақсылықпен байланысты, ақ бақсылықпен. Ақ бақсылық болмаған кезде ол маңдай көз ашылады, бірақ оның өзі маңдай көзбен бірге қазір барлық жағдайда мінекей сендердің араларында қазір перілік бар ол. Өйткені менің әйелімнің өзі де сол перілігін күшейтіп алды да ақырында маған қарсы шыққан. Ол заңдық. Қазіргі мына бүгін үн түнсіз жаңағы кеше мен әйелім айтқанын тыңбай барып зиратқа отырғаннан кейін осының бәрі перілік жер ғой саған бағыңда. Себебі неге? Сендер әлі тазарып болмай жатып дей алмай дұрыс қой зираттаған. Бірақ тазарып болғаннан кейін сендер мүлде ана жақсы неге жететін едіңдер да аралан. Өйткені ыдыстарыңды әлі қамшын бітпей жатып өтті біз барамыз деп. Ондай біз әуелдер не істейді? Сендер мына бір күндеріңді сол зираттауға сендер құрбан қылуларың керек еді да. Сендер бәрін үнемдейсіңдер да. Келіндер мен айта салдым, ал енді қамшың өзің есептеңдер дедім. Қамшы бітетін үнемдеріңді соның арқасын тықпалап жатсыңдар да. Анаған да барып алу керек, мынаған барып та. Бұл енді әйелдік мінез бір жағынан бұны сендер перілік басқарып тұр да. Бұдан қалай өту керек? Бұдан сендер өз ақылдарыңмен өте алмайсыңдар. Еркектің ақылы керек та. Бұл өйткені Құранда жазылған әбілісқа айтқан мен адамдардың тура жолында отырып аламын деп. Ол сен еркек бол, әйел бол, әбіліс сені ұстайды. Сол ең соңғы уақытта мен әбіліспен үш рет кездестім. Бір рет келіп айтып мен әбіліспін деді, екеуміз қол алыстық. Өйткені қол алыстық. Сен жеңдің деп білімнен. Сосын мен бірақ ойладым, мүмкін емес. Ол алдап тұр деп. Сөйтіп жүрген кезде ана жыланның бірі сөйтіп ең соңында Мұхаммед пайғамбардың аруағы сені бір кісімен кездестіреді деді. Оқып дедім тағы да сол әбіліспен. Әбіліспен соңғы кездескен кезде мен екеуміз мені келіп мойнынан ұстады, тырнақ бар екен, мына ақ бақтың мойнында із тұр, тырнақтың үзіп қалыпты. Сол енді сенің мен енді сенің қатының боламын, сенің келінің боламын, анау тұрған аққулар боламын, сенің жолыңнан ұстаймын деген ғой. Түсіндім бірден. Сол сонан кейін өзімді өзім аңдып қарап жүрдім, шынымен сондай болды мінекей. Шынымен сондай болды, мен қазір бекерден бір жүрді дейсің, осы астанада қаңғып, қылғи күндердің бәрін жинап барып, оларға да айтатын, ылғи жаңағы ақсақ тоқсақтың бәрін аруақтар маған жинап берді ғой, сөйтсем ол дұрыс екен. Олар да сол мына өзінің жүйесіне қарсы шыққан, мына бата дұрыс емес, қалайда біз меңгереміз деп сөйтіп кетіп қалғандар солар келген екен да. Сондай адамдар болып та өзінің мені бар яғни ішінде. Осында қазір мінекей қазіргі жағдайда осында еркектердің сесі жоғалып кеткен. Бұл еркектерді қазір ояту үшін амал мінекей сендердің амалдарың керек, тазалықтарың керек. Қалайда біз ейтіп бұрынғы сол ауылдың кезінде ғой, бірақ талғат жүрді ортасында бір сұңқар, қалғандарың отырғанда 100 шақты аққу отырады, ортасында бір талғат отыратын да. Сондай еркектер керек, енді ол да бір
батыл болып не болды, бірақ артынан кейіннен сол болды, перліктің несі құрбан болып кетті ғой, тен түрмеден бірақ шықты әйелінен кейін қалған тоқалымен бірге. Гүлжанат ба? Иә, Гүлжанат өзі үйінен оны кезінде оғанда айтты Гүлжанатқа, мына үйінде сен мынау не қылып жатсың, бірге тамақ ішесің, тазалық сақтың үйіне келеді, бәрі дастарханда бәрден кейін қабат үй ғой, соны қамшылап жатады, сол жерден не қылып жатады, мұның арты дұрыс болмайды, ақырында көтеріп алды ғой, тіптен жындыханаға дейін түсті сонда. Сол кезде талғатқа да айтты, енді сіз енді білсең әйелім, жоқ сендер сабайсыңдар бізге бермейді. Сол кезде сол кезде тәжірибені өткізіп жатты біз ана жындыханадан, ана ауырғандарды жындыханы алдырып, мен шәкірттер солай тәрбиелейтін деп, ананы жеңсең сонда кереметсің деп. Қазір біз оған жеткен жоқпыз оған. Өйткені мына Ербол сияқты, мінекей Ербол талай сабап жүрген жігіттер ғой. Бокстен де бәрінше. Сен үш чемпиондың көрсетші сол ана мына ермен соғысып. Аша салдыр мен. Оны жеңсең, сонда ғана сен нағыз еркек болған. Бірақ ол әр еркектің қолынан келмейді мінекей. Бұл да сондықтан жаңағыдай ана әпәдем еркек маған даусыңды көрсетіңізші қорқып тұр да. Не деген сонда қонда соны қорқақтық қой енді, ана сес жоқ. Тағы мен бір аққудың несіне қақпан түсіп қаламын ба, тағы бір атау жолы несіне түсіп қаламын ба, қайта бұған қарсы жүру керек мінекей. Міне бұның бәрі қолдан осындай жасалған жүйе. Бұл жүйе қазір ол әзір тоқтамайды. Осы қазір енді сендердің бұны айтып отқан, сендердің ең мына қарсы нелерің өздерің араларыңнан шығады мінекей. Ол басталады. Осы аралыңдар жүріп, сондықтан қалай да сендерді енді бір бірлеріңе қосуға болмайды кешеменшіген. Ана бірінші дәрежелі қамшының өткендерін олар бөлек, онан кейін жаңадан келетін бөлек, сөйтіп сондай мына реттемесек тағы да болмайды. Оны енді байқаған, бұнда мына сынықтан басқаны жоғалды дейді. Біздің кезінде осының бәрін тазалықтың бәрін меңгердік, әртүрлі тәсілдерін не қылдық, мынау өз не деген пердеге мақұлық деп не ғой, сол уақыттан кіреді, сосын көзден шығып кетеді дейді. Сол уақыттан кіреді де көзін, сосын көзбен қарағанда не қылып кетеді. Жаңағы осы неден келген бір кісі жоқ, құлағы аққу ғой, құлағы деп қалған, жабылып қалған. Мен соны аңдып жүрген осы қай жағында тұрмын, қай жағында тұрмын деп таба алмай, бұл бір өз ұясы болады. Бұрын ұясы анық көрініп тұратын. Оны соны ана қай жер ауырады, соны алдап сол жерге қуыстап келеміз да, сонан кейін сол жерін қаттырақ ұрып жіберсе, анау жарылады, кейде қан болып шығады, кейде сасық иіс болып шығатын тұғын. Кейіннен ол келіпті, қазір қуланып алды, қазір өзіңмен аңдысып отырады, сен не қылып отырады. Мұнтан ол қаншын меңгеру екінің бірінің қолынан келмейді, оның бірінен де қолынан келмейді. Нағыз бұл енді үлкен бір зерттеу керек, бұл кәдімгі рухани батырлық. Кім осы ақпақшылық меңгеріп не ала ма, ол тарихта қалады, рухани батыр деген сол. Бірақ ол үшін әуелі өзің нәпсіңді жеңу керек, өзіңнің мына мінезіңді жеңу керек. Сосын менде қазіргі неде мына осындай жан еркектерде жалпы махаббат жоқ та отанға. Өйтіп себебі әйелдерсіз, әйелдердің осындай жағдайға түсініп отырып, соны соңдарын деп қарап жүр да айтып жатыр ғой. Әйелдердің өздерін қазір бәрі осы меңгергісі келеді, шыққысы келеді, бірақ еркектерсіз болмайды. Бірақ соған қарап жүреді да, ой мен шамалы оқып алайын, мен көріп алайын деп не жүректегі сес жоғалып кеткен. Бұл жаңағы айтқан енді тақырып келді, бұны тексеруге болады. Ол неге мынау қоян жүректік дейді. Қоян жүректік деген мына қорқақтықты жүректердің немен рухани сол жалған кезде осыны мына неменде мына өріспен де тексеруге болады. Яғни мысалы қоянды үркіткен кезде қандай қуат не шығады, соны неге түсіріп аппаратпенен, сосын еркекті тексерсе ұқсас. Мына өзінің бір сондай жарықтық несі болады. Енді мен оны қазір түсіндіре алмаймын, түбі бұның бәрі тарихты зерттелетін бұл өрістерді дәлелденетін нәрсе ғой. Сондай ана иммунитет, сондай өрістікті жиілікке неғып кеткенде қоянның жиілігінде осындай өрістер тұрады өзім. Ал енді мынау адамдық нең бар, ол құдайдың осы несіне бір құдайдан қорқып үйрету керек та, әр нәрсені мына құдайдан қорқу керек. құдайдың қазіргі күні осы қорқыныштар кіргізіп кеткенде біз қорықпайтын нәрсеміз жоқ та қазір. Барлық нәрседен қорқамыз. Кедей болып қалудан қорқамыз, сүйгенімізді тастап кетеді деп қорқамыз, мына көшедегі жұрт не дейді деп қорқаймыз, мына киім кисетте жұрт маған қалай қарайды деп қорқаймыз да, құдайға ұнауға тырыспаймыз да. Маған мен құдай мені бақылап тұр деп оңашада құдайдан қорқып үйренсең, сонда ғана ана қорқыныштар жеңесің. Онсыз жоқ мінекей. Осындай мына құдайсыздық қазір мас қапшы бәрі деді тұрған бәрінде қоны саусағымды көтермесем алла менің тілегімді қабылмайды. Мына қорқыныш кіргізіп қойған да, ана керемет не қылдай ана көрінді. Сосын анау Мұхаммед деген сайын қадық сәлем садақ сәлем деп сөзін неғып қойғанда сөз бұзу керек қой. Ол да қорқыныш. Енді оны айтпасаң дейді пайғамбар сені жақсы көрмей қалады дейді. Мен өзім кезінде соны еліктеп тұрып не қаншам кейін алып тастадым. Осы қанша қазір 18 жылдың бір рет әлек сәлем деп айтқан емессің да.
Енді жек көрсек, оны мен жек көру керек, оны пайғамбардың төрт әріптестері Мұхаммед пайғамбардың. Мұхаммед пайғамбар деген артық сөз жоқ қой. Міне осындар сөз, бүкіл біздің қазіргі болмысымыз, бүкіл жаңақ немізге осындай қорқыныштар кіріп алған. Енді мына Мұратхан келіп отыр мына араларында Семейден. Оны жақсы танисыңдар ғой енді, бәрін топта айтып бірге сұхбаттасып жатыңдар. Мына жерде мына Ербол бұлда қамшысын алып өзі шаруасы қол тимей жүр да, бұлда айтады енді кейін сендер әуел көрсетіңдер, сонан кейін сосын мен де қосыларым деп. Енді сол Мұратхан өзің түсіндіріп айтарсың. Бірақ енді мен үшін мына қазіргі осы уақытта шынымен қазір мысалы Ербол ол мына бокспен айналысқан, спортпен айналысқан, өзі сынықтырып көрген, әйтеуір енді ненің шебері ғой енді өзің. Бірақ енді соны ойлап жүрмін, Ербол көрсек 30 адам қамшылап екен, мен 60-тамын, сен жас жігітсің деп. Бір Ербол бір құлап көрсем деп енді соған көрінгенін деп. Кеше анау Ержан енді қанша деген мықты жігіт болды, кеше қанша қамшылағаннан не болды десем, шынында дейді мен құлап қалатын шығармын еді де, анау қолым зорға деген аяқтадым дейді. Ал ол оңай емес анау, ол әлі толық өрісінен ма, ертең ана аятын көрсімен ана өрісін алған кезде ол оңай емес. Үнемі өзіңді спорт деген орынған бер жағында қалады. Кезінде бізде спортпен айналысып көрдік қой, армияда болып бәрінде бір қиындықта көрдік. Бірақ ана мына қамшымен не ғой, ол шынымен ол оңай емес. Сондықтан енді мына кімді көреміз енді қалкенді, оның бірінің өзі болсын араларында шығу қиындау. Сондықтан бұған енді сондықтан мына бір жағынан мен арасында жүрген мына еркектерді қадірлеу керек, сондай еркектерді сендер тәрбиелеп шығара білу керек. Жаңағы енді осындағы бірді айтып бірде кетіп қоятын, мына адамның әйелдерін қазір қарасаң кесіп қарайды да бәрін, бүкіл көшеде неде. Мен осылар зерттеп жүрген, көп аурулар зерттеп жатыр, мен қазір айтылмайтын құпиялар да бар. Мен бір осында тапқан бағана соны қамшылап алып айналып жүрмін, осы құлақты шығарып жүрмін. Соны қайта қайта құлақты айналып келіп жүрсем, сөйтсем қамшы барып мына көзге түсті, көздің мына астынан шығып тұр, қап қара болды ана жәндік. Осы астанада болған оны ылғи не қыламын, мына кеудесін ұрғызбайды мына мойнына. Соны әрі беріне қарам, әрі алдайын, ол оны менен өткен құда. Жарайды дедім де сөйтіп жүрмін, көт болды дедім де қолым артымен тартып жібердім да, мен тек теріс қарайды, тартып жібердім ал кейін қарайды. Сонымен болды да ол да бірден сезіп қалды да басын тосып қалып еді, қамшы барды да көзі мына несіне тиді, мына жерден қап қара болып шықты, өзім таңғалып қалдым. Енді сен көзге дәлдеп ұратын болсаң көз ағып жібересің қамшы, болмайды. Анау көзбен қабақпен екі ортадан шыққан кезде өйтеді, аға мен өзімді басым ауыратын еді дейді, ана басы ауырып соны жатып қалды, анардан жәндік болып шықты. Сонда ең мынаған тығылған екі ортаға тығылған, ондай жерге тығылу деген ал мына кісі көзінің астына тығылыпты. Неге мына осында мына көзі тесіліп қарайтындардың қағыс есту, сосын бірте бірте ұмытшақтық пайда болады. Сондықтан көзі сақтаңдар деген өзі мына көз арқылы адам естиді, көз арқылы көреді, көз арқылы не барлық нәрсе келіп көзге не қылады ғой. Сондықтан мына қараған кезде әйелдердің мына тесіліп қарайтынның өзі ертең сол саңырауыққа барады, ертең сол барып мына бүкіл мына ненің дейсің жүйесі жабылады мінекей, қасиеттің маңдай көзі де жалғастырмайды. Не қылай бірақ сондықтан бұны бұл мына Құрандағы әрбір айтылған сөз, әрбір аяттың деген қазір осы ғылым ашылып жатыр. Ғылым ол қайда тұр? Ғылым осы қазір ата жолында тұр. Сендер әрбір нәрсенің осы хикметін іздеу керек мінекей. Хикметсіз ештеме жоқ мінекей. Әрбір нәрсенің хикметін тапсаңдар, онда сонда Алланы тану деген сол, Алланы тани бастағандар. Енді мына кеше жанаргүлдегі ана көздер көрінбей өтіп біраз әңгімелерді өзінің басынан өткен айтылған екен, жақсы шығыпты. Бірақ нәрсе оны сендер қарап отырып айтуларың керек еді да мына жұртқа. Дауыстарың барда өздерін көрсетпей әйтеу қалкенің қабырғаны түсіріп қойыпты, бірақ сонда да енді оны тарар, онан қысылатын, онан не қылатын темес жоқ. Айналып келгенде ертең осы сендердің араларынан шығады әлемге не қылатын. Мынау осы қазіргі сендердің меңгеруге осы тұрғандарың бұл мына үшінші дәрежелі, яғни ата жолының орта топтық дәрежесін осы сендер қалыптастырасыңдар. Бұлдың өзі осы үшінші дәрежені меңгергеннің өзінде мына шындық келтіру, маңдай көз ашу, мына таза бата шығару, осының бәрі Құранменен жалғандыру, бұл арқылы осының үлкен нығмет, яғни бұрынғы ағылдың кезінде ең биік дәрежесі қазір міне мына сендер болсын. Бірақ ол кезде де маңдай көз деген болмады ғой, ашу деген. Ал керісінше қазір маңдай көз бар тәсілдері бар.
бірақ алда ес, осыдан кейін сендердің араларынан тағы екінші дәрежелі нені меңгеруге шығамыз. Ол екінші дәрежені оны бөлектен. Сол кездерде мінекей әзір осы мына мұратхандарды қалқандар қамшытатып алсақ, енді мен мысалы бірінші келгендерді енді қамшыламаймын былай тосынан пендетуге. Себебі қара кешеменді осы пирлік жүй деген ғой, осында кім жаңа Оралдан келген Жансұлу інісін шақырыпты. Енді жолы байланып жүрген дұрыс қой, енді оны осы жерден қамшы алса жақсы болып кетеді деген бір ниеті ғой дұрыс. Бірақ қарап отсам, сол ана інісінде тұр, бұлар өздері жол пұлына дейін қаратпеген ана көп ой оқылып тұр да, оған бәрі ана еркекке. Енді бір жағынан қарап отсам, солдан шығып, бұл алып мынаған кіріп жатыр да, өзіне, Жансұлудың өзіне. Екеуін ана бірін жалғанып тұр ғой. Сосын мен айқайлап ұрысып ем, еркексің ғой, мынау не істеп жүрген деп. Сен еркек сияқты болсайшы, мынау шылыңды бұрқыратып жүргеніңде мына істің үстіне сасып тұр деп. Сонымен сол сылтау болды да, шықты да кетіп қалды. Бұл кеткенде дұрыс бірақ. Өйткені енді оның үшін әуелі Жансұлу өзі тазарып барып, сондықтан ана туған туысқандарың сондай адасып жүргендер, осындай қиналып жүргендер болса, оған сендер соны келіп тақ бір ғанаға қамшылатып алсақ жақсы болып кетеді деген оны дұрысы сол ақшаға дұрысынан Құран қатымы шығарып, ана әруақтың ризашылығын алыңдар. Өздерің тазарыңдар. Сонда ғана көмек болады да. Сосын кез келген мейлі аққу болсын, мейлі кезінде болып, мүмкін ағылдың кезінде гарамат болған шығар, талай адамдар деген шығар, соларды ең дұрысы әуелі мына 40 күн мына сендер сияқты киім киіп үйресін. Сол неге кеткен ақшасында осында келіп киініп өз жерін дәрет алғаннан гөрі сол ақшаны дұрысы ана қатым Құран шығартып әруақтың ризалығын алса аянға жалғанады, әрі қарай жетеледі, ана берекет кіреді. Дұрысы сол да, өзінің несіне қарай әрі қарай әруақтар жетелейді. Осыны ескеріңдер. Ал енді сұрақтарың болса сұрап отырыңдар. Сендер тамақты ала беріңдер.